Аскар тау аспан мен астасқан ажарлы Алматыға бұл мүсіннің көрік қосары сөзсіз. Шахар әкімі Бауыржан Байбек алматылық инвестор орнатқан бұл монументке жоғары баға берді. Көздің жауынын алатын тың сәулет Достық көшесі мен Әл-Фараби даңғылының қиылысында орналасқан. Бұл тегін емес. Өйткені дәл осы тораппен шетелдік туристер Медеу мен Шымбұлақсында көрікті орындарға жаппай ағылады. Бұрын құрылыс қирандыларына қақалған орын қазір заңғар үйлер бой түзеген, желегі абаттандырылған әсем жерге айналды. Бұл жерде бұрын ескі үйлер болған, аяқтан ыңғайсыз асфальт, ойылып кеткен асфальттар болған. Қазір енді адамдар өткенге ыңғайлы деп ойлаймын. Бұрынғы жүрген жолдар бізге ыңғайсыз болған. Қазір біздің жүруімізге ыңғайлы, аяғымыз таза, жақсы өкімет бізге жақсылықтар жасап, істеп беріп жатыр осы жолдарды. Мүсінді орнатуға мұрындық болғандарға тұрғындардың алғыстан басқа айтары жоқ. Себебі монумент төңірегі толықтай көріктендірілді. 800 түп ағаш отырғызылды, жүргінші жолы төселіп, веложол салынды. Жеке кәсіпкер Мұрат Әділханов бұл тартуын Алматының 1000 жылдық мерекесі мен Астана күніне арнап отыр. Әлемдік деңгейдегі архитекторлардың көзқарасы Алматыға деген ерекше, өйткені Алматының табиғаты бөлек, Алматының күнделікті тұрғыстарының жан-жақты ерекшелігін барлығын біз қарай отыра, осы өзіміздің үлесімізді осылай көрсеттік деп ойлаймын. Алматы 1000 жыл монументін салуда дат сәулетшісі Янгелдің жобасы негізге алынған. Монумент биіктігі 5,5 метр, ал ұзындығы 32 метрге жетеді. Мүсіншілер мәуелі ағаштың қақ ортасына алма жемісін қойыпты, ал жан жағы сақ қорғандарынан табылған жәдігерлермен көмкерілген. Жоба авторлары келешекте бұл орын алматылықтардың алаңсыз тыныстайтын сүйікті жеріне айналатынына бек сенімді. Перизат Көмекбайқызы, Дастан Сейілханұлы, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.